То, что мне известно, что я видел в новостях, говорят, что за троих убивших человека 10 лет дает. Я вот этого не могу понять. Например, в другой стране один наш казах, вот одного человека убил случайно или не знаю, в новостях видел, за это 28 лет дали. В других странах это. Почему в нашем Казахстане 10 лет за троих дает? Это вообще нечестно. Ардақты ағайын, Әл-Фараби даңғылында 21 күні қаза тапқан 22 жасар Құмар есімді бойжеткеннің шаңырағында тұрмыз. Мына киімдерді Құмар сол күні жол апаты кезінде киген. Мына киімдерді дәлел ретінде сақтап отырсыздар ма? Дәлел ретінде. Үйіп қалған қан ғой мынау. Қалған қан, иә. Бұл несі лосинасы, мына қараңыздар, мына несінің футболкасын көрсетіңіздерші. Қан жоса. Ең сорақысы, мәйітте қандай жарақат болғанын мына күртешесінен ақ белгілі ғой. Қараңыздаршы, сау тамтығы жоқ мына курткасының. Мына Құмардың аяқ киімі. Экспертизасы шығады деп отыр ғой енді. Енді мынау экспертизасы көрініп тұр ғой, қараңыздар, мынау күлгін күртешенің өзі қан жоса болып қызарып кеткен, Құдай сақтасын. Мәйітті таныдыңыздар ма сіздер барып? Сынбаған жер жоқ қалған, бүкіл дене сынып қалған ғой. Даже балтыр айналып кеткен, сүйектері қолдағы сынып, аяғының жартысы жоқ, например, үзіліп қалған уже. Маңдайын көретін жер жоқ. Тістері ше? Тістері вообще сынып қалған. Ашық сотта қалай максимально срок берген дұрыс деп ойлаймын. 3 адамның жанынан тұру.